Сәлем достар, сендер мен Уәли кәсіпкер. Енді бүгін сендердің назарларыңа құрылыс материалдарын сататын супермаркетті біз ұсынамын. Біздегі Алматыдағы Leroy Merlin, Астанадағы Мегастрой, сосын 12 месяцев деген дүкендер сияқты. Осында да бір супермаркет бар. Үлкенірек біздікілерге қарағанда, бірақ біз қаланың ішіндегісіне келдік. Кішіректеу. Қазір шоу жасаймыз. Бұл жерге неге келдік десеңдер, жауабы өте оңай. Бұның бәрі маған өзіме өте ұнайды. Сондықтан келіп отырмыз. Инструменттер ең қызығы, ең күштісі мына жердегі құрал саймандардың сан алуандығы, түр-түрі, фирмаларының түрі, жалпы осы саймандардың әр жұмысқа арналған өзінің бір құрал саймандары болады. Мысалы, біздерге енді Қазақстанда белгілі нәрселер ғой, шуруповерт, дрель дегендер, мынандай пшолка дегендер, мысалы, лобзик енді сирегірек кездесетін шығар, мынау Sable saw дейді. Oscillating saw, multi-tool дейді. Осындайлар тағы да сирек кездесетіні Қазақстанда тіпті бұны көргенде жоқпын. Арнайы мұндай камера, жоқ, бұл камера емес. Бұл насостар бұндай бар. Deflation point камералар осындай. Сосын әрқайсысына арналған прожекторлері, жұмысқа арналған нәрсенің бәрін осында арнайы құрал сайман жасап сатады. Жалпы осындай нәрселер ұнайды. Сосын бұл жерде строительдер, құрылысшылар, осындай қолмен жасайтын адамдардың еңбегі өте қатты бағаланады, содан деп ойлаймын. Сондықтан олар да өздерінің уақытын бағалап, осындай құрал сайман сатып алуға тырысады. Ал өздерің білетіндей сұраныс бар жерде ұсыныс бар. Ұсыныс та шығады, сондықтан құрал саймандардың түр-түрі де шыға келеді. Мысалы, сирек кездесетін инструменттерін жалпы Қазақстанда мен көрмедім, мүмкін бар шығар, өзім білмегендіктен шығар. Мынандай драйвол, біздіңше гипсокартонға арналған арнайы дрель. Үстінде өзінің насадкасы болады. Және сол автоматты түрде шуруптарын қосып отырады. Сөйтіп, бұлар гипсокартонмен бір үйді бірнеше сағаттың ішінде қаптап шыға алады. Тағы бір мысал, көп кездесетін мына жерде саймандардың бірі, мынандай бағана айтқан Sable saw, қылыш тәріздес ара. Бұны мен көбінесе бұзу жұмыстарын жасайды. Сосын мысалы бір жерде жөндеу жасаған кезде ағашты кесіп алып тастау, сондай сияқты жұмыстарға арналған осындай ара. Өкінішке орай бұл жерде араларын өздерін алып тастапты. Мына жерге қосылады және ілгері артқа қарай тез жылжиды, кәдімгі ара сияқты тез кеседі. Ыңғайы келсе бір көрсетермін тауып. Және осы саймандардың тағы бір ерекшелігі, көбісі мынандай аккумулятормен істейді, батареямен істейді. Тіпті басым бөлігі осындай аккумулятормен істейді деп ойлаймын. Осыған көшеді ғой, бізде де ақырындап көбейіп жатыр, бірақ мына жерде басым бөлігі осындай батареямен істейді. Әрине енді ауыр жұмысқа арналған саймандарды көбінесе осындай тоққа қосылатын қылып жасайды. Бағана тағы сирек кездесетін бізде осындай камера. Мысалы, бізде де бар, әрине сатып алуға болады, бірақ кішкене іздеу керек. Мұндай пирометр әрине көп, ал мынандай камера арнайы
насадкасы бар, дисплей бар. Бұндай көп кездесе бермейді, ал бұл жерде әр жұмысқа керек жерде жұмысшылар, қара жұмыс жасайтын, құрылыста істейтін адамдар, сосын әлгі пламингте істейтін адамдар, пламинг деген сантехниктер көп қолданады осындай саймандарды. Сосын мынандай қолмен жұмыс істеуге арналған құрал саймандардың енді түрі бар. Арнайы белге тағатын сөмкелері, міндетті түрде жұмысшылар бәрі осындай алады. Балғаның 100 шақты түрі бар шығар. Бұрандаларын, отверткілерін, әйтеуір түріне қайсысы керек таңдауына таңғалудан шаршамайды. Бізде де осындай енді келіп жатыр, соған ризамын. Қазақстанда әр салада, әр жұмысқа арналған өзінің саймандары болсын деймін. Бізде де келеді бұйырса. Қазірде Алматыда ең сүйікті дүкенім сол шығар, Леруа. Леруаны кімдікі? Маған реклама жасайтындар, рекламаға ақшасын берем екен. Сонымен мына жаққа көшейік. Бұл жерде енді құрылыс материалдарының өздері. Одан бізде қатты айырмашылығы жоқ. Бір үлкен айырмашылығы бізде метрикалық жүйе болса, бұларда инч, дюйм дейді. Дюйм және фиттермен өлшенген, бүкіл өлшемдер сонымен жүреді. Жалпы айтарлықтай қатты айырмашылығы жоқ. Қазақстанда бағанағы айтқан құрал саймандардан болмаса, қалғандары шамамен біздікілермен бірдей. Бізде жоқ нәрсе жоқ. Қатты таңғаларлықтай ештеңе көрмедік әлі. Бірақ қазір ар жағына барамыз. Мына жердегі дәретхана унитаздары. Мысалы, шамдары, түрлері, осының санау алуандығы, таңдауы өте көп. Айтпақшы, бұл жердегі электр тоғының кернеуі 110-120 вольт. Біздікінде 220 емес, сондықтан кішкене өзгеше. Тіпті шәйнектің су қайнатуы 2 еседей уақыт ұзағырақ жүреді. Бұл жақта аспалы шамдар. Бәрін дегендей біздің Алматыдағы барахолкадан табуға болатын шығар. Бірақ енді мына жерде бәрі бір жерде тыныш жағдайда таңдап жүре қалуға болады. Бір қызық айтарлықтай жері көбінесе мына жерде ремонтта және сантехника жағынан көп шешімдер, және сантехника ғана емес, электрикадан көп шешімдер көбінесе plug and play дейді. Бәрін стандартты түрде біреуін алып тастайсың да, екіншісін қоса бересің. Бәрі бір шамамен бір стандартқа жақындатылған. Біздікіндей әртүрлі саналуандығы жоқ. Бірақ біздікіде ақырындап соған келе жатыр. Меніңше индустрияның дамуына байланысты. Шамамен бұл жердегідей бізде де сөйтіп сондай бір стандарттарға келетін сияқты. Мысалы, мынау жаңа электр саймандарына арналған распределительный коробкілері, шлангілері, түрлері көп, және бұлардың барлығы шамамен бір-біріне келеді. Әртүрлі фирмалар болса да, бір-біріне қосуға және өзара алмастыруға болады. Болатындай етіп жасалғанда. Бұл қайсы? Көбісін білмедім. Бірақ осындай жерлері жақсы. Бізде де сөйтіп өзгеретін сияқты деп ойлаймын. Енді мынандай материалдары шамамен біздікімен шамалас. Біздікіне ұқсайды. Көп нәрсе бізде бар. Кейбір өзгешеліктері
жаңағы электр кернеуінің әртүрлі болғанына байланысты болуы мүмкін. Басқа өзгешеліктері мүмкін. Осындағы заңды түрде өздерінің код дейді. Осындағы аймақтардың өздерінің талаптары бар. Жөндеу жұмыстарын жүргізуге арналған және үй құрылыс саласындағы өздерінің талаптары бар. Соған байланысты болуы мүмкін. Соған байланысты, кешірім сұраймын. Және өздерінің ережелері, талаптары бар. Бағана айтқандай, әр нәрсенің өзінің тіпті розеткілерінің арнайы қоятын жерлері, қанша жерде, қандай биіктікте болу керек, барлығы сол ережелерде жазылған. Бір маған қызық, ұнайтын ерекшелігі, өзгешелігі, мына жердегі құрал саймандардың арасында, материалдардың арасында әр нәрсенің өзінің бөлек жөндеуге арналған бөлек құралдары, осының бөлшектерін бөлек сатып алуға болады. Мысалы, мынандай білмеймін ненің Washer дейді, прокладкасы, арнайы бір нәрсеге арналған прокладкасы. Соның және бұндай енді барлық нәрсеге бар деп ойлаймын. Бағана шүмектердің іш құрылғысы, арнайы бұрандалары, түр-түрімен жөндеуге арналған нәрсе. Мүмкін бұл тіпті сол саймандарының немесе құрылыс материалдарының қымбаттылығына байланысты болуы мүмкін. Бірақ білмеймін неден екенін, осындай әйтеуір барлық шешімдерге, барлық бөлшектері бәрі бар. Көбінесе енді мүмкін сол стандартталғанның арқасында болуы мүмкін. Тағы бір үлкен ерекшелігі, Қазақстанда бізде ешқай жерде көрмедім әлі. Басқаларда бар, әрине OLX-те толып тұр, rental дейді. Бағанағы құрал саймандарды жалға алу. Мынандай үлкен дүкендерде меніңше бізде жақын арада келетін сияқты, өйткені бұл жалпы халықаралық тренд болғандықтан, бұл компаниялардың таңдауы үлкен, сондықтан бұлар сол таңдауын осылай ыңғай кеп өз пайдасына қарай аудару мүмкін. Сондықтан арендаға тапсыратын жігіттер, жалға беретін осындай айналысатын адамдар біліп жүріңіздер, жақын арада сендердің тағы бір бәсекелестерің пайда болатын шығар деп ойлаймын. Сонымен керемет, қандай керемет, күшті түр-түрі бар сайманның. Мындай пресстері. I'm just making a video for my blog, if you don't mind. Okay, thank you. Can I go there and? Yeah, you're allowed back here, just not into the tractor. Okay, thank you. Мысалы, мынау жапырақтарды үрлеп жинайтына машинкілері, бағанағы мына трубаларды тазалайтын арнайы саймандар, мынаның бәрін кез келген нәрсені осында сатып алмай жалға алып, жөндеуді жасап, орнына қайтаруға болады. Тіпті мынау не екен? Пол жуатын машинкілері ғой деймін. Шамамен осындай түр-түрі көп. Бізде де бар. Меніңше есімде болғанша кез келген нәрсені алуға болады. Бізде де бірақ кейбір сирек кездесетін саймандарды табу кішкене қиындау. Бана отбойниктері, түр-түрі бар. Қалағанын шаласын. Ал енді келесі секцияға. Тағы бір үлкен ерекшелігі, бұл жерде ағаш көп, өте көп. Мынау түр-түрі, әрине бізде финишке арналған финишні дейді. Сырт сылап жөндеуге арналған таза кішкентай
таза ағаштар, осындай ішкі жұмыстарға арналған ағаштар. Ал басқа секцияда қазір көрсетемін. Үй салуға арналған ағаштар көп. Нәрде түр-түрі. Бағана айтқан. Мысал үшін қабырғалары ағаштан жасалған, сосын олардың сыртын плайвудпен дейді. Плайвуд біздіңше фанерамен қапталады. Мысалы, міне, бұл жерде тек қана түрлері және бағалары көрсетілген, қалыңдығы. Бұны еденге төсейтін фанера, плайвуд. Сосын бізде жиі кездесетін андай OSB нәрсе, бұлармен қабырғаларды қаптайды. Міне, бағана қабырға жасайтын ағаштары осында, бөлек секцияда. Түр-түрі көп. Арнайы дайындалған. Сүргілеп қойған, таптада шеттері дөңгеленген. 2x4 дейді. 2x6, 2x6 инч. Шын мәнінде 2x6 емес, кішкене кішіректеу. Бұрын 2x6 болған, сүргіленгенге дейін 2x6 размерлері, өлшемдері. Мынау 2x4, 2x4 дюйм. Тура сондай кішкене аздау жонып, ағашты жонып, дайындап қойғаннан кейін осындай өлшемі азайып қалады. Бірақ енді өлшемі сөйтіп 2x4 болып аталып қалып қойған. Мына жерде тағы да ағаштың түр-түрі арнайы дайындалған, ұзындықтары бойынша, өлшемі бойынша. Квадрат ағаштар, профильдері, түрлері басқа, микропресс дейді, өңделген түрлері басқа, түрлі-түрлісі осында. Бағанағы біздегі сместері, бетон түрлері, сылақтардың түрлері. Осымен болды. Қазір кассаға барып кішкентай сатып алғандарымызды төлейміз. Сонымен біздің шолу аяқталды. Көріскенше сау болыңдар. Осылай өзің чек-аут жасайсың. Чек-аут дейді. Және өзің төлей бересің. Болды.